Тихо. Белгісейші. Барлығы ойлап жатқан шығар мыналар бүгін неге сторисқа шықпа, тыныштық па деп. Даже кейбіреуі білген де жоқ біздің сторисқа шықпағанымызды. Енді ғана көріп ойбай мыналар тірі екен деп отқан шығарсыңдар. Не жаңалық? Бізде мындай жаңалық, короче. Мы переезжаем в другой дом. Алла қаласа бүгін міне бүкіл целый день сонымен өтті күніміз. Көшумен, жүгірумен. Зиятбек көкелердің тамақ жеп жатыр далада. Былай сықыра аласың ма? Күн суық, аяз. Салам алейкум, что ли? Үйде ешкім жоқ мы? Короче, көшпенді қазақтар. Ерлан келем дегенше ұйықтап қаптым кішкене. Дайынсыңдар ма? Қыздардың арманы. Қызыл кітапханаға енген жігіттердің сұлтаны Ерлан. Ойбай тік жүріп қапсыз ғой. Біз неге не үшін келеді? Жуыну үшін келеді. Туалетке отыру үшін келеді. Әже біраза қалдырып кету керек біз дейді. Ерлан газельмен келмепті. Дастырмен ба, дустырма қалай өзі? Да, газельмен келдіңіз ме маған? Мәмәші. Газельмен. Газельмен келдіңіз ме маған? Мынандай рулдарға келмей ғой газельмен. Да, арай ал. Қатшы орасы, қош. Жау есті. Посильнее, братишка. Еще сильнее. Аяғым нормально. Все, адрестеріңіз қандай? Это Павлодар. Бүлімде. Шпал. Ал, қонастарын жайлы болсын. Міне бірінші. Жайлы болады ма? Жайлы болсын. Сексен болмайды ғой, сексен болмайды ғой, еп, твою мать, есен сексен блядь. Міне. Тосты біз келеміз. Давай, үйлерін көріп чайық міне. Тоста тұрмыз. Сен кішкене тамарын тұр, мен машина заводты алып тұрмын. Ешкім алмайды. Міне, квартираларын көрейін деп жатырмыз. А че, су жоқ па не? Жоқ. Потолок қоной. Потолок деген ма? Ну-ка, мен ішін көрсетіп жүрейін қыздарға. Долбайып. Міне жігіттерің. Бірінші ашасы. Пустой, кешкі алла қаласа полный вот. Понедельник күні қайта түсіреміз. Но мен квартира, мына жерде мен ұйықтаймын ғой, ана. Мен төсегім ғой. Мына жақта мен ұйықтаймын ғой. Пакеттер адик жақтыра. Жігіттер жана ұйықты болсын. Рахмет, мен еймін. Зиятбек екеуміздің комнатамыз мынау, короче. Мына жерде екеуміз сабақ оқимыз. Сен сабақ оқисың. Мынау Темірлан мен Сага Арыстан үшеуінің комнатасы. Ашсай? Стенада. Жоқ, блядь, шифонерный. Это наша комната, короче. Сага отыр мына жерде. Мына жерде, короче, сабақ оқимыз. Типа оқимыз. Мынаны қараңдар. Чинанда тестесің? Мына жақта сендер жатасыңдар, я типа? Типа емес сендер жатасың? Четко, конкретно ғой. Мына жерде жалғыз бөлім мен жатамын тағы. Сага темесің, жеге жатасың. Четко, конкретно ғой. Мына жерде жалғыз бөлім мен жатамын тағы. Сага темесің, жеге жатасың. Дима, бля, не обязательно. Жатсың ғой, да? Бля, мен жеріміз әрке көрмаған. Аға емес, қарам жүрді. Жоқ ол сол. Короче, 2 метр адамның бойымен түсірем. Қараңдар.
Сколько ты, Рон? Ого, ты потолок идешь. Это было не так уж и давно. Грустная история, словно из кино. За исключением одного небольшого но. Ведь в кино в конце все бывает хорошо. Здесь же скорее так все начиналось. И любовь в их сердцах лишь зарождалась. И вначале им, наверное, казалось, что... Сторис көрдің ба? Ема потолок қойдық. А не потолок. Бір нәрсе жетіспей қалған ба? Көрсей тұрсам, кунг-фумен айналысатын адам болса. Но бас істемейді. Көрдің ба соны? Короче, 2 метр адам. Екі метр адаммын деді. Носкиім күшті ма? Короче, бұл үйде пока емес ыдыс аяқтар жоқ екен. Ертең бәрін аламыз, короче, продуктының барлығын алашысы. Бүгінгі біздің бірінші тамағымыз донер, айран, сок. Мына жерде кір киімдер, оларды жуамыз. Порошок та жоқ үйде. Ayran дерске. Иә. Менде негізі график осындай. 5 күн оқудамын, Павлодар қаласында оқимын. Екібастұз деген қалада тұрам, 1 сағаттық жол, ары кетсе 1,5 сағат. Екібастұз деген қалада тұрам. Мамалар сонда көбісі түсінбейді, өзі сен қайда тұрасың деп. Мен Павлодар қаласында оқимын, Екібастұз деген қалада негізі тұрам. Павлодарда мына жігіттермен тұрам. Бірге оқимыз бәріміз. Ертең Алла қаласа, суббота, воскресенье всегда үйге барып отырам, потому что менде жұмыс заодно үйдегілермен контент түсіріп қайтамын. Ал былай будний дни қуғынбайлармен біргеміз. Еще ерланмен жарас жетіспейді.